Медиа саласы жылдан жылға түрленіп, тұтынушыға жаңа форматта ақпарат ұсынып келеді. Қазір хабар таратудың алуан түрлі жолы мен тәсілі бар. Кез келген медиа саласында қызметкердің міндеті халыққа дәлелденген ақпарат беру. Десе де сапасыз контентті жиі тұтынудың кесірінен сауатты ақпаратты дұрыс қабылдауда мәселе бар. Әрине, біз мазмұндық деңгейде керемет дамып кеттік деп айтпаймын, бірақ біз құрылымдық деңгейде, Қазақстанның журналистикасы құрылымдық деңгейде, яғни бізге тың жобалар, тың терминология, терминдік база қалыптасты, мәліметтермен жұмыс істеу базасы бізде кеңейе бастады. Бізде әлемдік жаңағында қауымдастықтарменен жаңағындай солардың дәрежесінде жұмыс істеу формасы көтерілді. Ал енді оның мазмұнына келетін болсақ, мысалы біз әлі де болсын медиа сауатты емеспіз. Бүгінгі күні қаржы саласы бизнес туралы ақпарат аз. Қазір көп адам айлық кірісін арттырып, қосымша табыс тапқысы келеді. Бірақ ақпарат жетпейді, немесе түсініксіз тілде беріледі. Осыған байланысты адамда түрлі коуч-тренерлердің дәрістеріне қатысып, блогерлердің Instagram парақшасын кезіп кетті. Олардың сапасы мен пайдасы қаншалықты, нақты айту қиын. Бірінші кезекте біз төртінші билік дейміз бұқаралық ақпарат құралдарын, бірақ төртінші билік, қолында билігі жоқ төртінші билік деп айтсақ қателеміз. Көп деген бұқаралық ақпарат құралдар рейтинг көтеру үшін бір жылт ететін нәрселерге, жарқ еткізетін нәрселер ғана әуес болып кетті. Біз шындықты айтпаймыз. Шындықты жеткізудің формасы әртүрлі, әдіс тәсілі жеткілікті. Сол өзіміздің мүмкіндігімізді толық дәрежеде қолдана алмай отырмыз. Журналистердің мәртебесін көтеріп, олардың әлеуметтік жағдайын жасап, қорғау маңызды. Салтанат Сәрсенбайқызы, Павел Соловьев, Берік Манап, Көкше ақпарат.